Черкестің сөйлейміскін яқшы осын байлы радио тыңлаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Басылаймыз «Яшау ағынында» деп аталған радио беруімізді. Есік алдында яймашуа күнлер тұрылар, сонымен біргесіне егіншілер де құлықларын белсіне тәділер. Нұғы районның ерлерінде қайды құлықлар баратағанлар ақында Нұғы район администрациясының башысының орынбасары Рустам Кумратовпан хабарласуымызда тұрлама болас. Күн яқшы болсын, Рустам. Салы республикамыз егіншілері құлықларға кіріскенлер, соның санда біздің Нұғы район егіншілерде кіріскенлер құлықларға. Мен білгенге көре, біздің егіншілер жыл сайында ару көрсетімдер көрсетеділер, ару оңысты аладылар. Сөйлез не затылар етілінеді? Бірінші шеретте бізде районда қайғадыр хозяйства барды, кімлер кіріскенлер құлықларға? Біздің районымызда қырық екі хозяйства бар. Оның ішілерінде иконлер де бар, кішкелер де бар. Иконлердің ішілерінде СПК Тоқтамышты айтпа ойлақпын, ИП Байрамуковты айтпа ойлақпын. Екі ИП КФХ Зетляужевте кішкі хозяйства тұп бізде. Шалазауында КФХ Анапиев бар, оның хозяйствасы икон, ал Шалазауында ауылында ең иконын соғы орын өзді. Біздің районымызда 11400 гектар, мысалы ара 11400 гектар егілетан жер бар. Оның ішінде биыл қысқа бидай 1793 гектар егілген. И мне екпеге шал садылар, бізге де соданыларды біздің хозяйстволарымыз беретілер. 1148 гектар секер шалдарғы кек боладылар. 733 гектар шемшке кек боладылар. 90-160 гектар арпай кек боладылар. 6430 гектар, 34 гектар нартүрге кектілер. 20 гектар сояман, 42 гектар авиос, секпе, шалсяқлар бейл фермерлеріміздің. Со данныйларды бізге егіпіз деп берелер. Соғырын ішілерінде қысқа бидай 1703 гектар уже егіліп құтылғанын. Сөйлегі заманда секер шуылдырдың сұрауы өткір болып тұр. Өткір дейтерім секердің бағасы көтерілген өзіміз білеміз. Ама біздің район, Ноғай район егіншілер дайымда со секер шуылды. Егеділер, егі де болады, завод да біздің ерімізді орнасқан. Бүгінгі күнде міне секер шуылдырман әлдерға дейді. Сол планға салынған, мұрат салынған нелер секер шуылдыр егілігін бұйыл. Яде көгін бұлтырғыма теңдестіріп қаранды әлдерға дейді. Бүгінгі 600 гектар секер шуылдық егілген, о 100 гектарға артық болады кеткен елден есе. Цинаман бүгінгі біздің құралымызда бұл баратын сабыйтияларман цинолар көтерілген, удобренияге де көтерілген, шалдырдың, секер шалдырдың семенасына да көтерілген цинаман. Кеткен елға көре 100 гектарға артық егілген бейл районды. Көвіншісі фермерлер өздерін күшілерімен әтеділер, икон фермерлерімізде техникалар да бар. Егетан техникалары да бар, прицепнойлар да, навесноилар да, тракторлар да, бәйгілерінде комбайнлар да бар. Кішкі фермерлерімізге де иконлер ярдамласадылар. Өзлерін құлықларын еткеннен соң, еді сол ететан арасында кішкілерге де тракторлармен де, комбайнлармен де ярдамласадылар, кішкілерге де орыптығы шетті қалдырмайдылар. Рустам, мұне 2 ел артта, 2020 елда біздің районда СПК Алма деп кооператив түзіліп, онда да икон грант еңіп республика бойынша сөйлегі заманда бізде 20 участокта адамдарда байыр үйлерінде алма теректері егілгендер. Сонымен әлдер қайдейді, қайтып барады құлықлары, 2 елдің ішінде оларда не заттар түрленген ді? СПК Алма создава еткенлер еще бізде районымызда. Грант алмалар адамдар, о, именно каждый адамге в отдельности берілген жоқ, именно сол кооперативке берілген. Кооперативке 25 адам, сол заманда 25 адам вступа еткенлер, сол 25 адамге ауларында алма теректер еккенлер. Алма терек еккеннен басқа, ор капина орошение деп адвайт еткенлер, адам өзі алып бермегеге де бөкше суман запас болғандаймын. И нет береге де суда келмегеге су аласына су болсын дедім. Именно сол программаман адамдар келіп
сол затлар мақұлы бұды таң адамына келіп, подключа етіп, тереклерді еріп, сүйтіп кеткенлерім. 25 адамынан да артық етпе олары да озаттырым. Бізді басында 40 адамынан да артық бар едім, етік бұл атанлар сол ал өзілерін ал оларында созаттым. Ну, өзілерін нормативлеріне көре біраз келіспетлер, ол келіп ерін анализлерінде алатан еділермін. И аулалар 10 соткадан аз болма керек төеділермін. То есть адамдар қайын біреуде 8 сотка шықты, біреуде 9 сотка шықты, міне сондан себеп орсо программаға кіре алмадыларым. А өзілерін қалықтыларын ару әзірлен адамдар орсалайды кіргендер, сол 25 адам болды соңыз сұрым. Рустам Ердің сұрауы, бізде районда өткір сұраулардың бірісі, мен білістен Ер икон халқы ауылында үлестіріледі, басқа ауылларда оныман қиын, әлілер озған елді алып қарағанда, биылғы елді алып қарағанда, шеретте тұратан, яса елдер, көбалалы елдер, қайдам өзілер керексіне тән ерді, керексіне тән адамдарға ерлер үлестіріледілерім, қай қадыр үлестіріледі? Шағыз олман тоқтамыстың арасында микрорайон молодежный деп атанетін, сонда разбивкаларын РБТ-мен бірге етіп, бұрынсы елда 172 участок многодетіналарға үлестіргеміз ұзымын. Бір участокта да онда көп балалар үш баладан аз болып бір адамды аған еқін. Мысалы, берілген ер, берілген айелерде, со именно шеретті тұрған айелерге берілген 172 адамге берілген ондамын. Кеткен елда ба 15 адамге берілдім. Ендіксі міне бізде оралдар ғане ғұрын. Салай ауыларға да сонан үлестірілі тәне дерін. 2021 жылға шықыл біз шеретті япқамыз мұн адамдарын, бізде құр оралыны ғане дін. Оралынге міне сөйлі бұңғырынге әзірленген ұжын, орамын атында присваиваетіп, орамға ат беріп, участоклар бөлініп, міне бір келік имада ұжы үлестіріп басляқпорымыз оралынге дін. Оралынге де берсек сөйім біраз қаймезіміздің дедіңізде үйек, адамдардың қасында орамға да шықпа, еліқті болып. Рустам, а ер берілгеннен басқа инфраструктурасы қайдан білейім, ел болсын, газ, су деген затлар, ол затларды адамдар өздерінің күштерімен етіктерін қайтып қойлап, қияде үкіметтік программалар бар ма? Оралды міне сөйі ерлі үлестіріліктерде, онда газ да су да қасында бар ма? Тоқтамыс пан шалазауын арасында біраз қиын болады, онда су мен газ жоқ қасында. Но бүгінгі күнге бар программам газ вендерін, но онда газ әкеліне дүйін ғасына үй ұжы салынаннан соң. Үй салынып құтылынса документлер газовиклерге сдаваться етілетті, и ор әкелдеділер газ дүйін ғасынан. Адеп үйді әкемей, үйді самай газ онда тартылмас сөйл бүгінгі. Сау ол Рустам, хабарласуың үшін, манелі кенгесу бергенің үшін тезден салай зорғаларыңызға шешілер, ентегі хабарларыңыз көп боларлар деп сенемін. Сау ол. Сізе сау олыңыз кеніңізге, біздің мұтпайтаныңызға.
Қылышкерей Булгаров өз заманның егіт адамдардың бірісі болған. Ол дүниядан кешкені бірге сек заман болған үшін, оның ісілері батырлығы ақында сөйлеген есіл білмеге керек. Икон халқалының бұлғар тұқымының егіт иясы әлі балалай лөтчік болғысы келетін еді. Соң есейген заманда да ол сол ясылығында еткен мұрады ақында көп хабарлаған. Көкте қанат қақпай ұшқан құстардың еркінлігі мен самолеттің ұшуын теңлестірген болған. Іште сол мұрат оның алдындағы әскершілік жолында белгілеген болар. Атам лётчик болмағы мұрат еткен еді. Абылшы боласын құтылғанлай қағытларын керастырып, өзінің ясын өстіріп, Таганроктың авиация училищесіне берген. Ама ясы етпеген себептен қағытларын қайтардылар. Атам мұратына ете алмады. Школда оқыған заманнан мұрат ете таған болын, лётчик болмаға деп. 1940 жылдың сентябр айында атамды қызыл әскерге шақырғанлар. Ярастырылған қағытларыман 18 ясында еді, а өзі 17 ясында толған еді. Сөйтіп қызыл әскерге кетеді, Ленинградқа түскен. Ленинградта орналасқан воинский частьке түскен. Полковой школаға ібергенлер. Сол полковой школада оқыған заманында ердеслерімен де расқан болған. Ладога көлдің янында тұратан болған екі учебный полк. Бір столовыйда ашшытан болғанлар. Сонда ашшып шығыя тұрғанда ақам біреу артынан келіп артынан көзін емады. Бұрылып қараса Алексей Кругляков адыға білден. И тағда екінші абазақтан Мұхап Ионов бандар асадылар. Бек сүйінгенлер, бек қуанғанлар, қауға басланған, басқа фронтларға түскен, екі-мекі расқан еқылар, Алла-тала бұйыртқан еқ, екеуде қауғадан қайтпадылар. Мен ол жолдасларымды мұтияқ тұман деп, атам сүтіп айтатан еді. На картинде курсант полковой школы. 1941 жылдың июнь айында құтылған полковой школады. И сол неге келген командир отделения разведки болып, соны полковой школада құтылғандығында. Ленинградты қоршылау үшін соғыслар, немесе фин әскершілері мен әскершілік блокадасы еңді қиынлы, ем ауыр шақлардың бірісі болды. 1941 елдің 8-ші кейік айынан алып, 1944 елдің қаңтар айына дейін барған қоршылау соғыслар 900 күн барғанлар. Сол уақытта біздің ердесіміз 43-ші зенит артиллерия бригадасының разведка бөлігінің тамандасы болған. Сондай еткен егітлігі үшін, бәтірлік қоршылау үшін Қылышкерей Булгаров Ленинградты қоршылау үшін медальмен сауғаланған. Бек қатты, бек суық еді. Екі яқтан да кеше күндіз бомбалаулар, атқышлаулар тоқтамайтан еділер деп атам айтқаны есімде тұрады. Яңы келген екі ясы әскершіді тасаланыңыз деп, атам өзі мінген көтерілген наблюдательный пункт. Наблюдательный пунктқа өзі көтерілген. 5 метрлік биіктен сонан түскен. Ауыр яраланып басына госпитальге түскен. Бір айдан соң тағы өзінің разведбөлігіне қайтқан. Атам қауға ақында айтпаған амайтан еді. 42 қайта айтқан. Бірінші кере радиовещаниеден Батыр Баисов келгенде интервью алма деп. Екінші кере Адыхабы район мәдениет үйінің басшысы Любовь Алексеевна Мацукатова 50 жылдығына, иконаталық қауғадың 50 жылдығына стендлер етпе керек. Ақаңыз, біздің районда құрысызың ақаңыз болған Ленинградтың 900 блокадасында деп бұйрық беріп, біз атамызға барып, тілеп, сол заманда айтты бізге. Оның алдын айтқан? Айтқан жоқ. Сол айтқанлары атам сол қалды бізде. И сол айтағым бізге сол айтты. Әттем мен сіңілім айтқандарын жаздық. Атамыз ауырды. Айдан артқа ұрып, ятты.
эрегесіне түскен көрген затлары. 1942 жылдың декабрь айында атамды штаттың полкына шақырғанын артты, штабқа шақырғанын артты, пакетті әкетпейе керек, деп майор Смирнов пакетті қолына сылатқан. А киімлері бек осал болын. Блокада жоқта киіміне нетілінген. Сентябрь айда басланған блокада. Налар со ана дене киіммен қалғанлар. Шинель, фуражка басқарында. И соны әкетпей деп бұйрық береді. Баряқ ерім бір үш шақырым қадым дер. Бараңын қар күрттік. Соңы жоқта егіріп. Соңы болақ туына елдің, соңы болақ туы деп. Сөйтіп еткен неге штабқа несіне еткен кірген, маңғаз ақопқа кірген. Сол пакетті берген нейім беті күптей олып сіскенді, беті қолы келге декім үссуын. Госпиталге әкет қыстқанлар. Ару болғаннан соң тады өзім әделенесіне қайтқан. Ему күнін елқаннан соң Қылышгерей Булгаров тез оқ туған жұртына қайтпайды. Оның әскершілік елі бітпейді. Ол Совет Япон қауасында қатынасады. Қылышгерей Алим ұлы ауады қоршылау әскерінің Забайкал фронтының зенит артиллериясының взводының башысы болған. Тек 1946 елдің тамыз айында ол туған жұртын табады. Икон қалысты райком, партия райкомына құлқа шыққан. Сонда құлық өтіп басылаған инструктор болып орхатела. 1947 жылда Ставрополь край партшколаға оқымаға ібергенлер. Оннан қайтып келгенде екінші секретар, икон қалыскер айқын партияның екінші секретар болып құлық өткен. Сонда құлық өткен заманда екінші секретар болып Зойымнымын бірге құлық өтеметті. Зойымны айтады. Міне сенде оқу құтылымды құтылып келдің, сеті. Сенде болып менде оқуымды құтылған заманда сенің ақаң маға ярдам етті. Барып келіп, областной библиотекада құлық өтеді әнім. Мені заведуші етіп, Адыхабский районный библиотека сен ақаң салған. Мені жақтыман ақаң еткенім. Өзі бір класта да оқығамыз. Ең ару оқытан класымызда сен ақаң Қылышгерей еді, деп Зойымна соны айтып тұратан еді. Сол заманларда, папа сол екінші секретар болып құлық өткен заманларында Фатима Жысқақовна жазады. Алау қоңысым Қылышгерей ауылдасыларына, білгенлеріне, танығанларына игілік етпе шалысып яшады. Бұл сөзлі болмас үшін, өз яшауымда бұл әдем мен айқасулы болғанымнан бір ярқын көрініс келтірейім. 1958 жылда мен Черкес педучилищесін құтылғаным, ақында диплом алып қайтқанымда Қылышгерей партиядың Адыхабл райкомының секретары болып құлық ететін еді. Бір күн Адыхаблге барғанымда Қылышгерей мен араса қойдым. Не етіп жүрсін деп менен сұрады. Мен училищеде құтылып қолыма диплом алғаным ақында айттым. Саға енді құлық керек деп тұрысың тағы деп сұрады. Өзің оқыған икон халық ауыл школасына барғым келе ме деп сұраған. Мен үндемей басымды төмен салдым. Қай заманда да айтқанын еріне еткеріп білетаған Қылышгерей, менің бақтымды белгілеуде қатынасқанын бүгінде ұмытай алмаймын. Ятқан ері ярық болсын, 1959 жылдан алып, тиесілік нұшайылға шыққан шағадері туған ауылымның школасында құлық еткенмен. Мендей көплерге осы игі адемнің ақыл сөзі де, сезімлі ярдамы да керектілер. Атам председатель райпотреб союза болып құлық өтеттен еді Адыхабілде, районный центр Адыхабіл, сонда құлық өтеттен еді и... Мурманский областьке кандалақшаға командировка барма керек. Келгенде айтқан сөйтіп, сонда командировка Ленинградта да тоқтарман, қауғы кенгерлерімді қара көрірмен, деп сөйтіп үйден шыққан, сөйтіп Ленинградқа поезд келіп вокзалға тоқтаған.
И йок, аякларым жүрө алмады, дейт. Артына поезд кирген. Чалган жок, поезддин чалмадым, дейт. Ленинград, блокадалы Ленинград көзүмдүн алдына келген. Мне сосындай сыйга тиесілі көрнекілі үлгі алмаға болған дәдемлер бар бізім халқымыз арасында. Олардың атлары өмірлерге, несілдің есілерінде, айтқан сөзлерінде, әскерулерінде яшамаға тиесілілер. Милана Бергасова сөйлігі заманда педагогикалық кеспілі оқу отанында оқуын бажарады. Түнөнлерді ол World Skills Russia чемпионатының юртымыз бойынша сынасыларының еңушісі болып танылған. Бүкін ол Еркеншахар поселогында ашық дерс береді. Оның басқалығы дерс екі тілде барады. Бұ сынасылардың ақында мен оқуымның бірінші еліларынан алып естігемін. Қатнасушылардың әзірленулерін көріп тұрғамын. Міне, онда қатнасуға шақырылғанда мен сөзсіз шақыруға яуап бердім. Милана оқу отанының етімісілі оқитаған студентлерінің бірісі болады. Ол тек бестерге оқиды. Оның айтуына көре, бұй етімісілері оның алдындағы ісілерінде икон демеу боладылар. Қызалақпан біргесіне оның ярдамшысы болып, икон халқауынан Карина Аюбова да дерес берулерде қатынасты. Бұл қыз айелінде үшінші арқа оқытушы болады. На колледжді сайлағанымға мен өкінмеймен. Біздің колледжімізде көп мероприятиелер озғарылады, сонаға қатынаспаға бек сүйемін. Біздің колледжімізде жоғары білім беретаған учителлер қылық етеділер. Олар бізге көп икон ярдам етеділер бізге оқуымызда. Біз ойванамыз баларға бекер ағандай, олар өзінің ноғай тілін сүймеге шалысяқлар деп ойғанамыз. Дерістің еұрығын барысын тергемеге деп сосы күн қызлардың оқытушыларда келгенлер. Дерістің ызында олар да өз ойларыман бөлістілер. Халық білімлендіру тармағы бір ерде тұрмайды, ол өседі, ол түрленеді. Сонан себеп бізде өзіміздің дерсілерімізді күндеде яңы программаларға, яңы түрленістілерге келсілендіріп түзбеге сүйеміз. Бүгін бізім көрсеткен дерісіміз интегрированный деп айтылады. Ноғай тілі мен орыс тілін бірге көрсетпеге сүйдік. Дерісте сіз өзіңіз көрдіңіз, өзіңізді аңлаған болырсыз. Орыс тілі мен ноғай тілінің арасында қайдай грамматикасында қайдай басқалықлар бар, қайдай бірліклер бар. Балалар сол затларды көрселер, міне сосындай орыс айтқанда не стандартны нелермен көрген заманда оларға ол бек қызықлы болады, оларға бек ярайды. Сонман бірге бізде өз тілімізді де сүйдіріп үйретеріміз деп сенеміз. Сосы дерске біз Амина Тануаровна, Тамара Хаджибековна, мен болайым, басқалар болсын соны біргелей сүйтіп әзірлеп балаларға соны көрсетпеге сүйдік. Құр өзіміздің колледжімізде тұу, міне мұнда школаға келіпті, школадың балаларына да көрсетпеге сүйдік. Көрдік балалардың зауқланғанларын, олардың қызықсынғанларын, олардың айтып, немен яңы даскаман құлық етіп, интерактивный даскаман құлық етіп білгенлерінде көрдік. Амаламаның ызында педагогикалық училищенің басшысының орынбасары Эдуард Карабашев, мектептің оқытушысы Земфира Туркменоваға, оның оқушысы Катаган Валияға орыс тілден олимпиадада қатынасып, еңгендер үшін сый грамоталар разылық хатлар ұзатты. Бәлі, радио тыңлаушылар, сіз тыңладыңыз «Бізде республикада» деген беруімізді. Оны сізге де әзірлегендер звукорежиссер Ансар Кубанов, журналист Алимат Матакаева. Мен болсам сізбен аманласамын, яхшылық паңалыңыз.